түлкі мен тырна түлкі мен тырна достасып бірге тұрмақ болыпты екеуі бір балапан бір жерден орын тауыпты ішіп жемегі ортақ бірі жем іздеп саяхатқа кеткенде біреуі балапандар мен күшіктердің жанында қалады бір күндердің күнінде тырнаның таз балапандарына жүн шығып жорғалайтын болады түлкінің күшіктері қара пұшпақ болып құлпырады аналары балларын ауғау жатақтың жанындағы жайдаққа серуенге алып шығып жүрет. бір күні тырна саяқатқа кетіп түлкі балларды бағып қағып қалады бәрін серуенге алып шығады балапандар мен күшіктер апыр топыр алысып ойнап жатады оны көріп отырған түлкігі ой түсөт. осы менің мұным не мына тырнаның тұқымдарының мекені аспан жайшылықта бұл секіргендерді құдайдан тілеп ала алмайтын тамақ қой бұл әрі беріден соң ұшады да кетеді санды соғып біз қаламыз достасатын бұлар менің екі туып бір қалғаным ба бі? ал тағы мына күшіктердің де құстауға үйренуі керек қой кісі баласы кісіге бала болмайды оданда деп тырнаның бір балапанын тыртитып алып ұрып күшіктеріне қалай ұстап қалай өлтіріп қалай жеуді көрсетеді сөйте сөйте күшіктер анасының мен бар балапандардың басына жетеді өлтірген балапандарын аулаққа апарып тығып тастайды да қайтып жатаққа жайласады кешінде тырна қайтады түлкі тырнаның алдынан шығып жыламсырайды тырна ей не болды дейді түлкі әу білмеймін балапандардың саны аз көрінет. тырна апалақтап сасып жоғы сенікі ме менікі ме деп сұрады түлкі тырнаны қыжырта кекетіп әй байғұс ай ойыңның арамай, қанша бауырға тартсам да бөлектенген сөзіңнің ұшқыны шығады да тұрады балапандарды сенікі менікі деуші ме едік депті қу түлкі